Мәжіліс депутаты бір күн ішінде 5 кездесу өткізді. Оның екеуі облыс орталығында өтсе, үшеуі Зеренді ауданында ұйымдастырылған. Негізгі тақырып референдум. Кездесу барысында Сауытбек Абдрахманов алдағы саяси науқанның мәні мен маңыздылығына тоқталды. Халықпен ашық диалог құрып, референдумға қатысты сауалдарына жауап берді. Біз Ақмола жеріне, Көкше өңіріне келгендегі мақсатымыз ел халықтың референдумға қатысты көзқарасын білу. Конституцияға енгізілетін өзгерістердің мәнісін түсіндіру, көпшіліктің пікірін тыңдау. Осындағы жұртшылықтың күндердің болатын референдумға үлкен ықыласын көрсетіп отыр. Көкше өңірі азаматтарының белсенділігін көрсетіп, біз соған қуанамыз. Халықтың көңілінен президент Қасым Жомарт Тоқаев бастамашы болып отырған конституциялық өзгерістердің орын тапқанына біздің көзіміз жетті. Жиынға қатысқан студенттер үшін осындай түсіндіру жұмыстарының маңызы зор, себебі 18 жастан енді асқан өміріндер ел ішіндегі саяси науқанға алғаш рет қатысқалы отыр. Жастар маңызды шараның жауапкершілігін сезінуде. Өз кезегінде олар да ел тарихындағы елеулі оқиғаға белсенділік танытуға сенім білдірді. Бұл бағытта университет қабырғасында да бірқатар жұмыстар жүргізілген. 5-ші маусымда болатын науқан шын мәнісінде бұл тарихи оқиға. Осында кездесулердің нәтижесінде біздің студенттер өздерінің құқықтық сана сезімін, құқықтық мәдениетін көтереді біріншіден. Екіншіден, әрбір Қазақстан Республикасының 18-де толған азаматы болашақта осы тарихи меже қатысу керек деп ойлаймын. Бұдан кейін мәжіліс депутаты қоғамдық келісім сарайында облыстың зиялы қауым өкілдері және жергілікті қоғамдық бірлестік төрағаларымен кездесті. Онда нақты конституциядағы өзгерістер ашық талқыланды. Себебі ата заңдағы өзгерістерді әркім әрқалай қабылдап жатқаны жасырын емес. Десе де бұл шешімдер бүтін бір елдің болашағы үшін жасалып жатқан депутат өз сөзінде қадап айтты. Ақмолалық белсенділер де өз ойларын ортаға салып, пікірлерімен бөлісті. Абзал Азаматұлы, Жүрсін Өмірзақ, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.